нәрвіздің мономері. Нәрвіздің мономері ол амин қышқыл болады. Ал мына жерде нуклеотид болса, бұл ДНК-ның мономері. Яғни нуклеин қышқылының мономері. Так, 15-ші сұрақ. Моносахаридтер. Моносахаридтерге бізге глюкоза жатады. И мына жерде бір шамалы баспадан қате кеткен болуы мүмкін. Яғни екінші жауап бұл жерде фруктоза да болады. Яғни глюкоза, фруктоза бұл моносахаридтерге жатады. Яғни осы екі жауаптың біреуін белгілесеңіздер, сіздікі дұрыс. Мақтан талшығында болатын жасаулық мөлшері. Мақта деген өсімдік. Өсімдіктердің сыртында қатты қабықшасы барлығы жасаулықтан тұрады, яғни целлюлоза. Демек ол өте көп деген сөз. Ол 95-98% құрайды. Он жетінші сұрақ. Темекі теңбілін зерттеп вирусты ашқан ғалым бізде Ивановский болды. Ол 1892. Ал берік болса 1899 жылы вирустен терминдендіреді. Вирус. Левенгук бұл бактерияларды ашады. Гук жасушаны ашады. Ал гамалея болса бұл топалаң деген бізде вирустық ауру, бактериялық ауру бар. Соған қарсы бактериофагты ашады. Бактериофаг. 18-ші сұрақ. Липидтердің ішіндегі негізгісі. Липидтердің ішіндегі ең негізгісі ол май болып табылады. 19-ші сұрақ. Биорганикалық заттардың тотығу кезінде түзілетін энергияны пайдалану. Яғни бұлар бізде хемосинтез деп аталады. Ал осы хемосинтез деуші ағзаларға бізде күкіртті бактериялар жатады. Күкіртті бактериялар. Нуклеотидтің бір орамының ұзындығы дейді. Нуклеотидтерде, яғни бұл дегеніміз нуклеин қышқылының. Нуклеин қышқылының ондай орамы, мына ДНК деп білсек, оның бір орамы 3.4 нанометр болады. Яғни жауап мынау. Тағы бізде екі өлшем бар. Ол осы нуклеин қышқылының ДНК-ның диаметрі. Диаметрі 1.7 нанометр. Және мұнда орналасқан нуклеотидтер бар. Қатар нуклеотидтер орналасады. Нуклеотидтердің ара қашықтығы ол 0.34 нанометр. Әр нуклеотидтің ара қашықтығы солай болады. И бір орамда 10 нуклеотид болады. 21-ші сұрақ. Энергиясы аз қарапайым заттардан макромолекула синтезетін процесі. Яғни мұнау. Энергиясы аз заттардан күрделі заттың синтезделуі. Бұны біз так, анаболизм деп атаймыз. Анаболизм тағы да басқа пластикалық алмасу деп атаймыз. Немесе бір ответті плюс қосайық, ол ассимиляция болады. Ассимиляция. 22. ДНК-сы сақина тәрізді. Яғни бактериялардың ДНК-сы сақина тәрізді болады. Бактерияларды біз тағы да бытыранықтар деп атаймыз. Басқаларды көне болмайды. Биосфералық қорқы жат, яғни Қазақстанда биосфералық қорқы жататын екі қорық бар. Олар наурызым және қорғалжын. Биорганикалық заттарды белгілеңіз. Яғни биорганикалық заттарды бізде барлығымыз білеміз. Ол су және минералды заттар. Минералды тұздар. Ал басқа заттар мына жерде варианттардың барлығы олар органикалық заттарға жатады. Органикалық заттар. Жиырма бесінші сұрақ. Майдың құрамына кіретін заттар. Майдың құрамына екі түрлі заттар жатады. Олар болады бізде глицерин және май қышқылы. 26-ші сұрақ. Қаныққан май қышқылы. Қаныққан май қышқылылардан біз жануар майларын жатқыламыз. Жануар майлары. Оған пальмитин мен стеарин жатады. Ал қаныққан май қышқылына алеин мен линол жатады. Бұл өсімдік майлары болады. Нуклеин қышқылдары. Нуклеин қышқылдары бізде РНК және ДНК. Екі түрі бар. Пиримидиндік негізі, яғни бір сақиналылар. Пиримидиндікке бізге тимин мен цитозин жатады. F және G. Ал егер пуриндік болатын болса, пуриндік екі сақиналы. Бұған бізде аденин мен
гуанин жатады. Вирус тудыратын аурулар. Вирус тудыратын ауруларға бізде жататын қызылша, тұмау және полиомиелит. С, И, Е, G. Протеиндер табыңыздар. Мына жерде екі нәрсе бар, осы біздің нәрсе екіге бөлінеді. Протеин және протеид. Протеид. Протеин дегеніміз бұл қарапайым нәрсе. Протеид дегеніміз бұлар күрделі нәрсе. Қарапайым нәрсе ыдыраған кезде, яғни гидролизден кезде тек қана амин қышқылдарын ыдырайды. Олар глобулин мына жерде и гистон. Ал күрделі протеидтер болатын болса, бұлар гидролизден кезде екі зат, яғни амин қышқылдар и басқалай заттарға дырайды. Олар мына жерде басқа варианттардың барлығы бізде протеидтерге жатады. Осымен бізде 0775 нұсқасы талданып бітілді.